чыкты. Әсіресе қазір ортаға Айдана мен Нұрәлі шығады. Түсінгенім бойынша даттайтын бір тарап болады, жақтайтын бір тарап болады. Бірақ жақтайтын тарап азайып кетті-ау деп қорқып отырмын, ә? Нұрәлі Айдана, келіңіздер ортаға. Андай бир аурадан кейин отуруу бир түрлү ыңгайсыздоо экен энди. Бөлүнүү туралы, андай туралы, неге андай чакырмадыңдар деген әңгіме болду. Бирок маган жанагына сенин жообуң унады гой. Маган бәрі бир, менин касымда Айдана бар, мен ишкимдин тайпасына кирмей ак койдум дедим. Э. Онун алдында да жана айтып жатыр гой. Руслан да туган күнү болду. Одан кейин жанагы 4-нчи маусумдун да бир туган күнү болуп сиз жерге чакырган болатын да барыбыз. И Айдана мен кел деген маселе болду. Бирок карасам о жерде энди Бурунгу адамдар жүр, ар бир катышуулардан жана сезондордон. Сосын ойладым, сол жерде өткөзгөн вактымды лучше Айданага арнайын. Айдана экебиз бирге өткөзөйүк сол 3-4 саатты. Я. Бирок деген менен кыз 2-3 күн болду, бираз эмне? Назданып жүрме, түшүнбөдүм мен. Түшүнбөй жүрк сону. А, Айдана айтчу. Я, негизи энди бирөөгө күлкүлү, бирөөгө бир кызык чыгар, бирок Instagram желесинде маган сол Көп хаттар келді. Енді басында қатты мән берген жоқпын, бірақ сол күні өте көп хаттар келді. Жаңағы YouTube-ты қараңызшы, Нұрал, жаңа қатысушы келді ғой енді Аружан. Эмоциясын қараңызшы, басқалай бір күліп тұр деген секілді, өкініп тұр деген секілді біраз хаттар келген болатын. И соған кішкене ойланып, неге эмоциясы сондай болды екен? Енді түсіндірді барлығын, түсіндіріп берді, бірақ сонда да бір өзіңді бір қайтып қарадың ба? Сүйтсем қандай эмоция көрсетті? Білмеймін, және өзім де бір Нұралиге бүйтіп бір странно қарап тұрдым да, оны неге мәз болып тұр деген секілді. Бірақ барлығын түсіндіріп берсе де, сонда да андай білмеймін енді. Негізі өзім ойлайтынмын жаңағы отписка, подписка деген, қызғану деген ол жай балалықтың нәрсесі шығар деп ойлайтынмын ғой. Бірақ енді өзім де кішкене қызғанып, бір сондай болған кезде өзім де күлкім келді, не болып кетті деген секілді. Сондай. Негізі қызғаншақтау екен. Қанша ой сенем анау-мынау дегенмен де ол хаттар бізге де келді ғой негізі бізде әуел баста мән берген жоқпыз енді қойш Нұралы соншама Айдана үшін күресті қол жеткізді мүмкін емес дедік бірақ ана жерде бір кадр түсіп қапты да бір кадр түсіп қапты және де шынымен де ана жерде сондай ой кетеді екен былай тұрсыңдар енді Айдананың қолын алмай ақ қояйын екеуің былай тұрсыңдар да мына жаққа Аружан келеді сол кезде бүйтеді ғой бүйттің ғой сол кезде мына қолын тастап жібердің ғой ондай нәрсе соны кәдімгі түсіріп апты да и сол жайылып жүр бүкіл жерлерге мүмкін білмеймін енді мына жерде бірден жаман ойлағым келмейді де мүмкін енді қолың қышып кеткен шығар басқа бір мәселе үшін мысалы жіберген шығарсың бірақ кездейсоқтықты айтамын да Аружан кірген кезде қол жіберіледі ондай болды ма қолына ұстап тұр білмеймін бірақ енді эмоциясы шынымен де бір бәрі көрді ғой және көп адам жазды және де шынымен де халық жазып атады мән бермеуге тырысасың бірақ сонда да ойланып қаласың да қалай болды деген секілді бірақ барлығын түсіндіріп айтты мен сенемін ғой енді дұрыс қой сенуің керек не деп түсіндірді сонда түсіндірдім енді кез келген адам мысалы өзінің бақытын іздеп келіп отыр ғой мында иә жаңа қатысушы осы жерде той әдемі болып кетіп жатса барлығымыз қуанамыз ғой бірақ та мынандай мәселе ғой сезім мен сұлулықты бағалау деген нәрсе бөлек та қараған кезде сұлулыққа қараған кезде сен эмоцияң шығып кетеді болды ол бір асып тасып бара жатқан ойбай бітті қолын жібере салды тастады сезімім ашылып кетті ма деген мәселе ол орынсыз деп ойлаймын сондықтан да сол нәрсені түсіндірдім олай мін тағып жатқан жоқпыз бірақ дегенмен Аружан кірген кезде сұлулығын бағалап кәдімгі иә эмоция бергені рас деп отыр рас сұлулығын бағалап бірақ бұл ғашық болды деген сөз емес ғашық болды сезім бірақ қандай сұлу шіркін деп кәдімгі бір не тәлтіректеп қалдым тәлтірек табиғаттың жаратылысы ғой енді о керемет деген сияқты бір іштей болады ғой бір қарап қоясың болды одан асқан бір артып асып бара жатқан ештеңе жоқ бітті бір қарау болды сендер бар ғой осы сендер осы ильяс пен мәриямның жолымен жүріп келе жатсыңдар ма деп қорқам бар ғой өйткені ильяс пен мәриямдардың ұрыстары тура осындай мәселемен басталған еді қателеспесем даниярдың аяужаны келгенде ме ильяс кәдімгідей көзін ала алмай бүйтіп тыпыршықтап кеткен кезде мәриям тура осындай жаңағы түр білдірген болатын ильяс есіңде ме иә есімде ғой бірақ қараңыз мына жерде қандай айырмашылық бар да нұрали қызға қарады да мысалы
Мен ол кезде ачки мен Даниярдын кофтасына каргам. Экеуи көрүп. А, солай ма? Я, я. Жок. Мен Ильяска караган кезде Даниярдын кофтасынын сулуулугун жанагы. Я, мен энди өзүм өнөр адам болгондон адем кийимдерди унатам да. Даниярда адем тигир турду. Жок, Ильяс менен экебиздин айырмашылыгыбыз ол мойындамайт да ул нерсени. Мен сол кезде ой, бу. Кара, жарайт. Мен бар нерсени, я, ул кезде я айта кетип. Ким аялжан келген кезде, я, экебиз каракпаганбыз. А, сен де карадың ба? Я, бүкүл экранга түстү го. Биз карадык. Bitti, buldu. Karadık diye moyındadık. Ne deyit? Nuralid ne sezim jok. O sırt gözden de baykalı jatkan dünya ne gizli. Esterinizde bolsa, ya? Esterinizde bolsa, Rayan Bey ekeun əngmesi bastalan kezde, Nuralid o şerde kadimde şoğursa jırdı o, prям drama queen bolıp, 2 künge joğalıp, telefonu öşürüp, odan giyin bir saperinçisi bastalı tam, nâjde men Aydan'ın kazı jawala olanda, men sen kümekken kürsetem deyip. İyi, kazırıktan da men sen bulay tayın, sen istep jatkan, rasında da ol. Bizge de barlığımızga gördü. Halkın barlığı gördü, kol jiberes alu, men oyumşa kızın janında tura. Ol ülken bir құрметсіздіктің белгісі, ешқандай сезімдіктің жоқ екен белгісі. Сен маған айтып отырсың да, мен неме дедің жаңа, мен мойындай аламын, сен мойындай аламын. Мен сен жанында қарағанда мен фальшивый емеспін. Мен сезімдерім фальшивый емес. Сен сонда мені фальшивый деген кетті ма, тақырбас? Ау? Сен мені фальшивый деген кетті ма? Қатырақ сөйлеші, естілмей тұрсың. Сен мені фальшивый деп тұрсың ба, сонда получается? Сен сезім фальшивый. Сен оригиналсың ғой. Өйткені жанында қыз, я, мен сезім оригиналды. Мен күнде де түнде де күресемін өзім львицам үшін. Сен сияқты әдемі жылтырақты көрген кезде қызым қолын ұстай салмаймын. Сол себепті ол айтудың қажеті жоқ. Ботаны Мариямды көрген кезде тастаған кім? Ау? Ботаны Мариямды көрген кезде тастаған кім? Ол кезде ботамен таныстық үстінде болды. А біз не істедік? Қара-қара-қара, таныстық үстінде болды. Біз неміз? Бірақ та. Жоқ, біз неміз? Таныстық үстінде болды. Сен жаңа өзің ғана айта кеттің, біз жұп сияқтымыз деп. Сол кезде сен екі сөйлеп отқаның ба сонда? Кім айтты оны? Мына жерде отқанда сен жаңа өзің ғана эфирге келдің. Жоқ, по факту таныстық үстінде біз де болдық. Дәл осындай қазір жүріп жатырмыз. Сен де дәл сондай болдың. Ой, сен осы жерде отырып келгені кеше ғой. Біз таныстық үстінде келген кеше. Сен өзіңдікі мен байытып жүріп болдың. Сен өзіңдікі. Сол себепті әңгімеден барлығы оригинал. Әңгімеден секілмей қой. Қалай бар өзің? Я, сен екі сөйлеме, эфир сырт деген әңгімені айтпа. Бүкіл халық көріп отыр. Сол себепті дәстүр. Халық үшін сен жауап берме. Бақырбас. Нұрәлі, дұрыс қой. Мен сенің сезіміңе сенемін, бірақ жаңағы теңеуін ұнамай қалды да. Сен ол кезде ботамен таныстық үстінде болсаң, демек қазір біз де Айданамен таныстық үстіндеміз деп. Бірақ енді Ильяс пен ботаның жаңағы телехикаясының жалғасын еске түсірсек, ол жаңағы отырып отырып, ботамен танысып тұрып, Мәриямға сезімін білдіріп кеткен еді. Демек соған өзіңді теңесең, ертең мысалы Айдана мына жерде отырған кезде Аружан мен саған ғашықпын деп айтып жібермеуіңе кім кепіл? Жоқ, ол фальшивый, менікі оригинал, мен қалай бармын дәл солай жасаймын деді ғой. Бірақ өзі не соответствует оған. Мына жерде айтып отырған сөздеріне 100% әңгіме айтатын болса, соның 99.9%-ына не соответствует? Ой, қойшы. Бүгіннен бастап мен сен фокусчик деп айтайын расында да. Айтшы. Мына жерде бағана Райымбекпен көрі сол соң Айданы үміткер келген кезде фокус жасап кеттім, сол себепті дәл сен айтпай ақ қойшы ол туралы. Нұрали жаным, сол қойшы жарайды. Не туралы айтшы? Ой, күштікті бір рет жасадың ба? Болды, болды. Күштікті екі рет жасадың ба? Ой деді ме, демек аргумент бітті. Иә, кенже сен айт. Факт болмаса айтпайықшы деймін ғой всегда. По факту надо. Нұрлан айтса жарасар ме дейтін мен қазір енді. Негізі... Ай, Ильяс, ай. Я бір желіде бір не әзіл жүретін еді ғой, ана кез келген әйел ұрыста ой все деп бітіреді деп, сол сияқты енді ой болмай тұрғандай. Кенже сен сөйлеші. Не ғой, мына жерде факт бойынша айтатын болсақ, көзбен көрген құлақпен естіген нәрсені. Негізі мына жерде екі Аружанды салыстырып іріткі салып араға бастағанда Нұрәлі өзің болатынсың факт бойынша. Және екі Аружанның бір өзінің ерекшеліктерін айтып та Аружан қоя тұр, бастаған өзің болатынсың, типа біреуің былай біреуің былай, сен еліктеп жүрсің деп мынау жаңадан келген Аружан қызды жоғары көтерген өзің болатынсың. Содан соң тағы айтқым келеді, сен Аружанға деген бір сезімің бар ма? Сен анау тез суып Айдананы мысалы Айданаға деген өз қызығушылығың қалды ма? Негізі өзің іс әрекетіңмен көп нәрсені дәлелдеп қойып жатырсың. Жел тұрмаса шөптің басы қозғалмайды деген жаңағы видеоларда бар, кейін өзі керек болса Шах мырзалар көрсетер. Негізі болған нәрсе осы жерде бәрін бастап айқындап айтып отыр. Хотя бы Айдана өзің сезбейсің ба сен сондай дүниелерді? Неужели сен өзің сезбейсің? Қандай видеоны айтып отырсың, жаңа TikTok түсіргенін айтып отырсың ба? Ондайлар да бар. Жоқ, нақты айтпай ақ қойшы, TikTok түсірдіңдер ма сен? Бастадың ба, нақтырақ айт. Түсірдік, я, бірақ ол жерде бір ничего такого нету. Жоқ, бұл жерде. Жарайды, мейлі ғой, ол. Жарайды. Бұл жерде кәдімгі біздің SMM мамандар түсіретін дүние ғой. Жоқ, әлде өздері ме? Нақтырақ айтсаңшы енді, бастадың. Жоқ, біздің парақшада түсірілген бе, жоқ, әлде өздері ме? Ол жағын білмеймін. Өздері
Енді парақшада түсірілген дүние болса, онда SMM маманы келет, Аружан кел, Нұрәлі кел, билеңдер дейді ғой. Жарайды, бірақ жаңа екі Аружанды да бір-бірімен салыстырып, бір Аружанды жоғары қойып-қойып бастағанда осы кісінің өзі ғой. Хотя кішкентай Аружан айтқан, біз екеуміздің тағдырлас, біз қосайық, үйтейік деген болса да сөзді бұрмалап басқаша жеткізген кісі де осы болатын. Сондықтан күйіп жанып отырмын ғой. Ол болған нәрсе осы жерде айтылды. Жаңа қолында бір тастай салғанда жайдан жай емес шығар. Сен всегда негізі өз-өзіңе айтасың, ортаға кім шықса да айтасың. Бұл жер бізде бір болайық бағдарламасы. Неге бір екі жас ортаға шыққан кезде екеуін қосудың орнына үйістіп орталарына іркі саласыңдар дейсің де, дәл қазір сен сондай нәрсені істеп отырсың. Бұл жерде қазір Ілияс деп бұға кешір. Нұрәлімен Айдана екеуі мысалға ортаға шығып отыр. Расында да сезімдері бар. Бір Айдана ренішін айтып отыр да, дегенмен бір жымиып күліп отыр. Мен сұрақ қойып отырмын, Динара, мен солай деп дөп басып айтып отырған жоқпын. Бастаған өзіңсің деп, Динара, Айдана уже ойланып қалды, басында күліп айтып отыр да, қазір уже сен айтқаннан кейін бұлай қабағы түсіп бара жатыр, түсіп бара жатыр. Расында да солай бол, сенің айтқаныңмен келісіп отыр. Енді мен болған нәрсені айтып отырмын. Оны қазір айтамыз ғой, бірақ қараңдаршы, халқым. Мына жерде Айдана отыр, иә? Екеуі танысып жатыр. Сен Нұрәлінің берген жауаптарын естідің. Енді сұлулықты көрген кезде ер азаматпыз ғой. Бұл енді сезім емес, бұл сұлулықты бағалау деп қабылда. Аружан кірді, сұлу қыз. Шынымен де бір түр бергенім рас. Бірақ сезімім сенде деп айтып отыр. Мына жерде қатысушылар да күмәнмен қарап отыр. Сенде күмән бар ма, жалпы бір күдік бар ма? Әй, осы жігіттің ойы кетіп барады ау мен жақтан деген сияқты. Ондай ешқандай ой жоқ. Себебі мен Нұрәліні білем ғой, сөйлесіп жүрміз, араласып жүрміз. Расымен де көп адамдар, енді әр адам әртүрлі болғаннан кейін әртүрлі ой болады, әртүрлі пікір болады. Мысалы, біреу кенжені мақтап тұрса, мысалы, біреу жамандап тұруы мүмкін. Бірақ мен бастысы тағы да өзіммен нақтырақ сөйлескен кезде айтқан болатын. Мен саған сенемін. Болды, бір сөз ғана. Мен саған сенемін дедің, бірақ ертең ол сезім алданып қалса, оған да дайынмын дейсің. Ол сезім алданбайды ғой. Жоқ, енді біз көріп келеміз. Сен жаңа айттың ғой, балшыларға баруға болмайды деп. Көріп келеміз біз ғой енді. Алдануы да мүмкін, алданбауы да мүмкін. Мен алданат немесе алданбайды деп тұрған жоқпын. Алданса дайынсың ба деп сұрап отырмын. Өйтіп алдамайды деп ойлаймын. Деп сенесің? Сенемін. Қазір енді кенженің өзі өз сөзіне өз былай қарай шығу оңай да негізі кенжеге. Жаңа айтып отыр, осындай осындай по факту осындай болды, сен өзің бастадың, осындай нәрсе болды деді. Динара сөйлеп отырса, мен жай ғана сұрақ қойдым дейді. Сен сұрақ қойған жоқсың. Сен просто алдың да өз идеяңды уверенно ортаға тастай салдың, бітті. А, иә, ол енді мен сұрақ қойдым, Айдана өзіңе осы қалай білінеді дегенді айттым. Ал бірақ жаңа оған дейінгі айтқан дүниелер, ол мынау тікелей эфирге жазылып қалған факт бойынша сенің істеген қылықтарың. Мен айта кетейінші, жақсы кенжеге айта кетейінші, ол жерде бір махаббат туралы билеп жатқан жоқ, махаббат қыса бір-біріне жабысып жатқан жоқ. Мен ол екі тиктокты да көрдім, ода тұрған ештеңе жоқ. Керек па? Мен де түсіре аламын басқандай мен. Ең бастысы бұл жерде екі адамның бір-біріне деген сенімі. Мен сенем болды. Иә, сендеріңе әрине, бірақ бір аруды көтеріп, бір аруды өзі айтты ғой, мен жалпы Мәриямды қызғандыру мақсатында бота мен TikTok түсіргем деп. Енді сол идея қалып қалған шығар мүмкін басында. Демек, мысалы, Нұрәлі Айдананы қызғандыру үшін онда Аружанмен түсіріп жатыр деген сияқты ой. Ойма сенікі? Содан соң екі аруды салыстырып та бастаған өзің ғой Нұрәлі дедім. Жарай салыстырсаң, бірақ ол жерде шынымен де қателесті. Негізі екі арудың арасында емес, түсінгеніміз бойынша Аружан мен Дананың арасында шешілмей жатқан бірдеме бар сияқты. Өйткені Дана Аружанмен бір жерде жиналуға қарсы болып тұр ғой. Жарайды, енді бұл жерде қызғаныштан мәселе туындап кетті, бірақ ара таныстықтары қалай болып жатыр екен? Әлі жұп емес қой. Видеолары бар, соның бәрін сәлден кейін көреміз, жарнама бір болайық. Енді Айдана мен Нұрәлі ортада, және кейбір қатысушылар сезімнің шынайылығына сенбей жатыр, бірақ бұл жерде бар ғой, қазір талай пікірлер айтылуы мүмкін. Бота, сен бастайсың, бірақ енді мен бір болайық жобасының шынымен де біз осы бір болуға деген мақсатын еске алайықшы деп айтқым келеді. Өйткені екеуі енді шығып отыр жаңағы ортаға, кәдімгі махаббаттарын көрсетуге бір мүмкіндік берейікші. Әлі енді жерді жарып енді шыққан бір гүлдің үстінен таптағаннан не шығады деймін де. Менің ойымша шынымен де бір болайық бағдарламасы ол өте дұрыс, бірақ деген бір болғанда да шынайы болған дұрыс сияқты. Менің Нұрәліге айтатыным, жаңа қолын жібере салғаны, екі Аружанды салыстырғаны және тағы үшіншісі не бар еді, TikTok түсіргендер деген сияқтышы, оның бәрі неден шығып жатыр? Жаймен жай, неге басқа қызбен болмай жатыр, неге Аружанмен деген сияқты? Және де қашан жұп боласыңдар? Қашан жұп боласыңдар? Сұраққа жауап берші. Қашан жұп боласыңдар, иә?
Оны сендерге де соңғысын ғана іліп алды. Жоқ, алдындағы екі қазір айтатын болсам, енді бір тосын сый болмауы мүмкін. Бірақ енді қаз таныстық өте әдемі қарқында жүріп атқаннан кейін, ол әрбір қадамымыз нақты болғанын қалаймын. Сол себептен де сендерді бір сендіру мақсатында, біреуге бірдеңе дәлелдеу мақсатында тез-тез асығып осы жерде жұп болайық деген мәселе бізде ойымызда жоқ ондай. Бізде қалай бар, дәл солай жүріп отыр. Бізде өзіміз қалай сыртта жүреміз, іште де дәл сондаймыз болды. Бірақ бұл жерде жұп болудың мағынасын кішкене жоғалтып алдым деп ойламайсың ба? Жұп болу деген ол қандай? Айдана сенің қызың ба? Сен басқалардан қызғанасың ба? Қасыңда болғанын қалайсың ба? Тек қана мендік болсын, ойы менікі, ойы нұралы болсын, жүрегі де нұралы болсын деген бір ниет бар ма? Әрине бар, иә. Айдана, сен де мысалы жаңағы Аружан келгендегі реакциясына кәдімгідей бір кішкене болса да бір ренжіп қалып, содан кейін сөзіне сенгеніңнің өзі жігіт ретінде мойындағаның ғой, оны? Жігітің ретінде мойындағаның ғой, енді сөйлесіп жүрміз ғой, және мен айта кетейінші, ол мәселе расымен де қаншама осы ортада отырады ғой, енді біраз уақыт сөйлесіп жүрген адамдарға қашан жұп боласың, ол ауызбен айту өте оңай. Оны адам бір-бірін толықтай танып, алдыға қарай келе жатырмыз ғой, барлығы да болады, уақытымен болады, сондықтан үйтіп асықтыра берудің де керегі жоқ. Енді болатын нәрсе болады ғой. Жарайды, енді болсын деп тілейік, тезірек болсын деп үміттенейік. Жаңағы қызғаныш мәселесінен әлі де қатысушылар шыға алмай жатыр. Сол себепті сендер бір видео дайындапсыңдар, иә? Соны көрейікші, мүмкін махаббатқа ауысатын шығар. Өте әдемі, ой әдемі, жаңағы өлең жолдарыңа видеоны кәдімгідей үйлестіру маған ұнады. Жалпы кімнің ойы бұл? Бізге жасалып жатады ғой неше түрлі әрбір видеолар сондай. Содан қарап отырып, біздің бұрынғы осы жерде болған ситуациялардың бәрін қарап отырып бір видео жасалған болатын. Сол жерден бізде ойдың бүкілін жинап, екеуміз бір ауыздан отырып, давайте осыған әдемі бір нәрсе жасайық деп жасадық. Негізі менен болды, иә. Ой, негізі менен. Керемет. Және де махаббат тақырыбына кішкене көбірек көшейікші деп ниеттеніп отырмыз ғой. Өткен жыл мен саған тапсырма берген едім. Тапсырма емес енді, Нұралидің жүрегін жаулауға бір өз қолыңмен бір астарыңды дайындап келсең деп. Өйткені тамақты жақсы жасайын дедім. Иә. Орындалды ма? Орындалды. Орындалды ма? Не әзірледің? Енді мен қазір өз үйімде тұрып жатқан жоқпын ғой, туысымдікінде тұрып жатырмын. Қайда? Өз үйімде тұрып жатқан жоқпын ғой, енді туысымның үйінде тұрып жатырмын. Және де қолымнан келгенше енді ет астым деп айта алмаймын, бірақ сонда да тамақ жасап алып келдім. Беш бармақ па? Беш бармақ емес. Соған манты ғой, манты. Манты тіпті керемет қой. Бар ма студияда? Мехмет, әкел. Бұл кәдімгі мына сыртын шешіп алып кете салшы, иә. Мына екіншісі кімге? Сізге. Маған ба? Дәмге. Мұл Нұрәлі үшін арнайы жасалған дүние, иә? Нұрәлі, дәмін көресің ба? Ішеді ма? Сен айтпақшы, жаңағы балшыларға оқытуға сен үшін ме, сенбеуші ме? Енді менің апаларым баратын, бірақ өз басым енді білмеймін. Сенесің бе, сенбейсің бе? Сенбеймін. Жарайды, онда мен де дәмін көрейін. Жоқ енді, қауіпті ғой. Ондай дәмалауым жоқ дейді. Асқабақ пен. Өте дәмді болыпты. Керемет. Рахмет. Жоқ, шынымен дәмді болыпты. Бірақ кішкене жіңішкелеу туралы керек еді. Деп сын айтып кетсең. Ел алдында мәнті жеп отырғаным ұят болар енді. Нұралидің өзіне табыстаймыз. Мехмет алып кете ғой. Қошемет қайда, қошемет? Негізі өте дәмді болыпты. Мен ойлағаннан да өте дәмді болыпты. Біздің үйде мынандай бір дәстүр бар да. Марқұм әкем айтатын, алдыңа қандай тамақ әкелсе де ешқашан да бір сын пікір айтпа. Қалай бар, дәл солай же.
болмаса өзің істеп же деген сияқты айтатын ғой. Сол себептен де әдет қалып кеткен. Еско қалдыр, я? Ой, мына жігіт деген лобырып жатыр ғой, біз жемеген мантыны. Мәссаған, редактор бұл деген ана қызметтік жағдайды асыра қолдану деп аталады. Заңмен қудаланады. Қой ондайыңды. Я, шынымен де рахмет осы бір ауыз сөзімізді, бір ауыз көңілімізді қалдырмай мен не жақсы көретінімді біліп жасап алып келгеніңе рахмет. Керемет, қошемет деп қояйық. Жалпы мынандай ой келетте, тағамдардың ішіндегі кейбір жігіттер айтады ғой, енді ер азамат ас үйге кірмеу керек, анау да мынау деген сияқты. Бірақ тағамдардың ішіндегі маған ерекше ұнайтындары дәм ретінде, ас ретінде емес, дайындалу процесі ретінде ол жаңағы мәнті мен тұшпаралар. Неге дейсіздер ғой? Оны кәдімгі кесесің, машақаты көп қой, қамырын кесесің, ішіне жаңағы етін саласың. Біраз уақыт алатын дүние. Және кәдімгі соны жасап отқан кезде, мысалы, жарың мен, балаларың мен, бір үлкен дастарханның үстінде бәрін бірге жасап отқан кезде, кәдімгі әңгіме айтып, бір романтикаға толы бір процесс болып кетеді сол. Және біздің үйде мынандай бір әдет болатын, тұшпара жасағанда міндетті түрде ең кенже бала ана тұшпараның ішіне ет емес, қамырды жасайды да, кім кетсет сол соның арманы орындалады деген сияқты. Болашақта осындай дәстүрлерің көп болсын деп тілегім келеді. Рахмет. Жалпы мәнті жасағанына енді тәнті болып отырмын. Алла енді сол күнге жеткізсін. Біз кейбір кезде отырамыз, мәселе бір-бірімізбен сырласып, көп эфирден кейін бірге кетіп қаламыз. Сол кезде сен туралы былай айтып отыр, сен туралы былай айтып отыр деген сияқты осындай әңгімелерге біз күлеміз да. Өйткені өзің білмейтін, өзің естімеген, бұрын соң көрмеген ақпараттарды сыртта қалай тасиды деген бір іште бір нәрсе болады да, екеумізде реніш, өкпе болады да, бірақ айтамыз, оның бәріне бас ауыртып қайтамыз. Ең бастысы екеуміз біргеміз ғой. Ең бастысы бір-бірімізге сенеміз. Андай болады. Екеуміз ұрысып қаламыз ғой, соны маған ұрысып жатады ғой, сен неге мән бере бересің? Мен күліп қоя беремін. Андай ұрысып тұрасың ғой енді. Ұрысайыншы осы, маған жынна деген ұнайды да. Соны осымен ұрысайыншы десем, бірақ күліп қоя беремін. Кеше ана видеоны мен өзім түсіріп жүрмін ғой, өзім жалғыз былай қарай тұр, камераны қойып қойып, одан кейін Нұрлан кейін көмектесіп жүр. Сол моментте андай болды. Бұл сол жаңағы Нұрлан сендерді тастап Элитамен демалуға кеткен күндегі түсірілген ба? Сол күн түсірген. Сол кезде енді ұрысып жүрдік та екеуміз. Мен түсіріп видеоға түсіріп тастадым, сен түсірмеші мен қазір күліп қоямын, Нұрлан жіберші маған деді да. Сосын Нұрлан ары қарай дальше бөліп түсірді. Екеуміз отырдық, жеке жеке түсірді екеуміз. Енді Нұрәлі, жаңағы Айдананың тапсырмасын көрдік қой, сен үшін мәнті жасап келді. Енді саған да бір тапсырма берейік, бірақ қазір орындауың керек. Енді сері жігітсің ғой сен, енді ел алдында жүретін, сөз дегенде кәдімгі дес бермейтін, домбырамен терме айтатын, әр сондай жігіттің ғашығына деген, қызға деген бір дайындап қойған ойындағы бір өлеңі болады. Жаңа ғана Бибі әдемі видеодағы музыканы салып отырды. Тура сол музыканы ойнап берсе қазір біздің Бибі. Ал сен жаңағы Айданаға арнап көзіне қарап тұрып бір сол өлең жолдарын оқып жіберсе. Google-дан қарау болмай ма? Сіздің көмегіңіз. Қарау керек пе, сен сері жігітсің ғой, есіңде болу керек. Жатқа енді ондай бір қыздарға өліп бит, онда айтпаған ғой ешнәрсе. Жарайды, қайсысы? Ғашықпын, шын ғашықпын. Соларда. Мұқағали Мақатаев. Мұқағали Мақатаев. Ал кеттік ендеше. Бірақ көзіне қарап, көзіне қарап. Мына жерден тез-тез қарап алды, соған көзіне қарап айтты. Ғашықпын, шын ғашықпын сол адамға. Мен болмасам, болмайын. Сол аман ба? О, Тәңірім, неткен жан қайрылмайтын, жүрегі еттен бәлде, қол адам ба? Мәнерлеп. Ғашықпын. Қайтып оны жасыра алам. Бір алтын оның әрі таш шашымаған, сағынайын, таусыла сағынайын, сағынышқа жаралған ғашық адам. Шарықтап қолым жетпес көкте күнге, аққанат құсым менің кеткенің бе, шарқ ұрып бар ғаламды шырайын алып, мәңгілік сен іздеумен өткенім бе, сарғайған сағынышты басып толық, бар үміт бар сенімді шашып болып, өтермін сірәда мен бұл өмірден мәңгілік қалармын мен ғашық болып. Енді енді аяқ астынан болғаннан кейін, аяқ астынан болғаннан кейін, оны өзі бүйтіп оқып тұрғаннан кейін кешірім сұраймын, бірақ алдағы уақытта жаттап келіп, алдағы уақытта біреуін жаттап алып бүйтіп Айдананың көзіне қарап тұрып айтып беруге дайынмын.
Şanğa şıkpın sol adamğa. Деп кадимга интонационный пауза мен қыздың жүрегін жаулаудағы саған ақыл айтам деп ойламаппын бе ғой. Я. Енді ондай нәрседен сәл бір алыстауым мен андай сезім бүтіп қатты эмоция. Неге романтик болмасқа, а? Неге осы өлең жолдар мен жаңағы қызды көріп қалған кезде күтпеген жерінен бүтіп ұстап, өлең жолдар мен сөйлеп кетсең, қай қыз шыдай алады оған айтыңдаршы? А, Ақжарқын ұйықтап қалды мысалы сенің жаңағы. Негізі айданада дауыс ерекше, әдемі оқиды поэзиялар. Sen jetken joq, ha, jetken joq. Biroq kelesi yolu jetedi au deb oylaym, ha. Aydana oqib bersinchi. Aydana, keremet oqib. Erekshe daus. Aydana Nurali degende qanday öleng joldar keledi esinge? Men shuni aytam, mektep kezinden beri ko'p poeziyalarni biletmin. Hozir birovining dedi, aqsa qaldi deb bastasa qadir. Birovining basin bilem, birovining oyog'im bilem. Bir 4 yil aytib ber. Biroq Nuraliga qarab, biz uchun emas. Jengilispen, jengislerden turatin. Тірлік күрес, жеткіземе мұратың. Сол тірлікте керек екен бір адам, жүрегіңді жақынырақ ұғатын. Кездерінде құлдыраған, құлаған, кездерінде қиянаттан жылаған. Жұрт аяйды, бірақ сенің жаныңда қалмайды ешкім, қалатыны бір адам. Ол адамның аты болар жақын тым, бөліседі ол қуанышын, бақытын. Арғарай білейін. Бірақ бірді. Жоқ, бірақ күшті. Көрдің бе қалай жасау керек бұны? Көрдің бе? Үйрен қызыңнан. Әдемі келеді. Қарап тұрсам сөзіңізге, сіз романтик сияқтысыз. Қымбатқа әйеліңізге арнап бір үлгі көрсетіп жүресіз ба қазір? Ой, ой. Мен бар ғой, шынымды айтайын, мен жалпы өлең оқуды жақсы көрем. Бірақ енді қымбаттың өзі мына жерде отырмағаннан кейін қайдан? Я, көріп отыруы да мүмкін, отырмауы да мүмкін, бірақ мен негізі бар ғой. Кезінде қай өлеңді осы қымбатқа арнап оқысам екен деп іздестіру салдым. Талай өлеңдер бар ғой, бірақ өз жүрегінен шыққан өлеңге жетпейді екен. Сөйтіп екі өлең шығарып тастағам оған мен негізі. Сөйтіп, бірақ ол құпия, құпия. Ғашықтық, махаббат деген екі адамның арасындағы бір сыр ғой жатқан. Білмеймін. Былай жасайықшы, егер көрермендер менің оқығанымды қаласа, онда комментарий жазсын. Егер көп жиналса, онда оқып беремін. Көп жиналмаса, онда білмеймін енді. Сіз айтып отырсыз ғой. Шәке, әдемі айтып кеттіңіз ғой, бір жаттанды дүние жоқ деп ше, шығардым деп. Енді жаңа мен айдан айтып отқан кезде құр босқа отыра алмадым да. Енді өздеріңіз білесіздер, домбырамен келген кезде суырып салып әдемі айтқанымды. Сол себептен айданаға қазір бір енді білмеймін, сынамаңыздар қатты, бірақ 4 жыл әдемі айтқым келіп тұр. Домбырамен? Жоқ, осы. А, кеттік. Тәп-тәтті қандай, ей қылық дедің. Жүректе шыққан бір лүпілмедің. Әлем мен мені баурап алу үшін сен әдейі келіп бедің. Осы. Керемет. Сонымен, не деп жатыр халық, Асыл ханым? Бәрі енді оқуды талап етіп отыр дейді. Жарайды, енді. Микрофон бар ма мына жерде? Жасылы қайда? Жасылы. Әкелші енді. Динара, өзің сұрадың ғой енді. Биба, дұрыстап ойна. Есінемей. Жарай ма? Жарайды. Енді жалпы қымбат өзі ақын. Өзі өлең жазады. Және өзі ерекше құрметтеп қастерлейтін бүкіл ақындардың ішінде Қадыр Мырзалы. Және сол кісінің жаңағы енді қыз жігіт болып бір-бірімізге хат жолдап жүрген кезде менің махаббатым осындай болса деп армандаймын деп осы өлең жолдарын жіберген еді. Енді рұқсат болса оқып берейін. Жарайды. Мың жұлдызы болса да байқамайсың басқаны. Бір жұлдыздан тұрады махаббаттың аспаны. Сол бір жұлдыз жанады, сол аспанды жарық қып. Жарықта да түк көрмес ғашық болған жарықтық. Сол жұлдызсыз белгілі оның естен танары, маңдайда емес жүректе ғашықтардың жанары. Сол жүрекпен қараймын, сол жұлдызға сүзіліп, шаңыраққа ілінді ол көк аспаннан үзіліп. Мың жұлдызы болса да байқамайсың басқаны, бір жұлдыздан тұрады махаббаттың аспаны. Бірақ жаңағы өлең жолдарының сөздеріне сенсек, Қадыр Мырзалының сөзіне сенсек, байқамайсың басқаны деген сөздер бар, иә, Нұрәлі? Сондықтан қандай хас сұлуды көрсең де,
bir jıldızdan tıradı şağa, mahabattın aspanı. Esinde bolsın. Kasında aydana tırgan kezde endi. Onu tüsünüyorum o endi, bırak. Endi, rast kerek, bir kürse kızarlık deyim o, onu kalaydı. Sonday bolp ketken şağır ya, kürse kızarlık bolp ketken şağır. Men de... Ol janağı sır boydaktıñ, sır boydaktıñ ömürdiñ äli janağı adetinde kalıp kalıwının äseri goy. Bırak janağana osı äñgimeler kozgalğanda Arujanğa qarayım. Arujan bir türlü bolp... Kısılıp, kayda tığılarım bilmeyi otur. Etkene, kızdın ışkanday kınası jok. Kızdın bar kınası oşaqa kırıp geldi. Bırak degen menin әңгіме осындай болып жатқаннан кейін ол біраз қысылып, ұялып отыр ол да. Мысалы, Аружандан да ыңғайсыз болып отыр, иә? Иә, мен айта кетейін, жоқ, Аружан онда ештеңе ұялмай қой, барлығы дұрыс. Жақын араласып жүрміз ғой енді. Және де айта кетейінші, мына жерде кейбір қатысушылар шынымен де сенбей жатады. Жаңа жай ғана элементарна шапалақтың өзінің бір андай жайрат соға салайық деген секілді кейбіреулер соғады да, мен айтқым келет, өмір енді бір ақ рет беріледі ғой. Сол өмірді тату тәтті, ұрыспай, бірге, бір күшті Şınay, mahabat bar kezde bärimiz baqıtlı bolaq şınay. Keremet, keremet. Jalpa, mağan janağı osı äңгіменің ішінен түйгенім, Nuraliдің сөздері емес, таң қалсаңдар да, Айдананың бірақ ауыз сөзі. Мен онымен сөйлестім, мен оған сенем. Және қайталап сұрадым. Егер сені мақталмаса, оған дайынсың ба деп. Оған сенбейм деді. Сезім ақталатынына сенем деді. Жалпы ғашықтық, ғашық болу, отбасын құру, махаббат ол негізі өзімен өзі аспаннан ұшып қолға қонатын дүние емес. Ол үшін күресу керек және ол үлкен батылдықты талап етеді. Біз мына жерде жаңа ғана кім қарсы алып, кім шығарып салу керек деген өте арзан әңгімені талқыладық негізі. Жігіттер, сендердің қолдарыңда бұл. Ғашық болу деген бүкіл қорқыныштарды жеңіп Кәдімгі жардан секіру сияқты, түбінде жарылып өліп қалсам да, маған бәрібір осы 5 секунд сәтті бақытты болып кешкім келеді деген үлкен батырлық. Сондықтан кішкене қорқақтықтарыңды тастап, батылдықтарыңды жинаңдар, иә? Сол себепті Нұрәлі, Айдададан табылған батырлық сенен де табылсын деп тілеймін. Және екеуінің әңгімесін енді осы жақтан тоқтатайық, өйткені қазір ұрысып қалуы мүмкін. Жарнамаға кезек береміз. Жарнамадан кейін кешегі таныстығы орын алған Аружан мен үміткерінің әсерлері қалай екен, таныстық жалғаса ма жоқ па, соның куәгері боламыз. Ал қазір жарнама, бір болайық.